Достар, естеріңіз, ойланып көріңіздер. Сіздер осы өмірлеріңізді бір әділетсіз айыптаған сәтті естеріңізге, ойымызға келтірейік. Не жай адамдар, не болмаса достарыңыз, кластастарыңыз сізді айыптады әділетсіз. Сіз өзіңіз біреуді әділетсіз айыптаған шығарсыз. Есіңізге түсіріп көріңіз. Сізді сол өзіңіз істемеген нәрсеге айыптаған кезде қандай сіз сезімде болдыңыз? Өте бір сонда жағымсыз жағдайға түстіңіз. Қатты өкпеледіңіз. Егер қасыңызда ешкім болмаса, қолдайтын. Қасыңызды қоршаған адамдардың бәрі сізге қарсы болғанда сіз қалай сезіндіңіз? Бүгінгі әңгімемізде біз Исаның сотталып жатқанын көреміз. Және барлық ондағы кейіпкерлердің бәрі Исаға қарсы. Егер дәл қазір сіздердің араларыңызда осындай әділетсіздік айыпталып жатсаңыздар, Исаға қараңыздар. Иса сізді дәл түсінеді, сізде қандай сезім жағдайға түскеніңізді. Өткен жексенбізде біздің үзінді Иса мен Понтий Пилаттың диалогымен аяқталған болатын. Пилат Исаны босатуға тырысқан болатын. Бірақ адам өлтіруші мен бүлікші Барабаны ол бостандыққа шығарған болатын. Келесі жексенбіде біз Исаның айқышқа шегеленуі және айқыштағы Исаның өлімі туралы оқимыз. Бүгінгі үзіндіде Исаның да сот болып жатқанын көрсетеді. Бір түрлі түсініксіз сандырақ сот. Біз осы өте біз үшін маңызды. Бұл осы сот Пасха мерекесі қарсаңында екені біздің есімізде болу керек. Біз бүгін Йоханның 19-ші тарауының 1-нен 16-сына дейін аяттарын оқиық. Осыдан кейін Пилат Исаны қамшымен соқтырды. Бір топ жасақшы тікенді бұтақшалардан тәж өріп, оны Исаның басына кигізді. Оның үстіне бір қызыл шапанды жапты. Олар Исаның қарсы алдына тұра қалып, яхудилердің патшасы жасасын деп шапалақпен бетіне ұра берді. Пилат қайтадан сыртқа шығып, яхуди басшыларына: «Қараңдар, мен оны сендерге әкеле жатырмын. Одан ешқандай кінә таппай тұрмын, соны біліңдер», деді. Иса басындағы тікен тәжімен, үстіндегі қызыл шапанымен сыртқа шықты. Пилат яхудилерге: «Қараңдар, сол адам мынау», деді. Басты діни қызметкерлер мен олардың сақшылары Исаны көргенде: «Айқышқа шегеленсін, айқышқа», деп айғай салды. Пилат оларға: «Оны өздерің алып айқышқа шегелеңдер, мен одан ешқандай кінә таппай тұрмын», деді. Яхуди басшылар оған: «Біздің Таурат заңымыз бар, сол бойынша ол өлуге тиіс, себебі ол өзін Құдайдың рухани ұлымын деп жүр», деді. Пилат осын естігенде бұрынғыдан бетер қорқып кетті. Сарайға қайта кіріп Исадан: «Сен қайдан шыққасың?» деп сұрады. Бірақ Иса оған жауап берген жоқ. Сонда Пилат: «Менімен сөйлескің келмей ма? Сені босатып жіберуде, айқышқа шегелетіп өлтіруде менің билігімде екенін білмейсің ба?» деді. Иса оған: «Көктен берілмесе, маған билігіңіз жүрмес еді. Сондықтан мен ұстап бергеннің күнәсі сіздікінен де үлкен», деп жауап қайтарды. Содан Пилат Исаны босатып жіберуге тырысты. Бірақ яхуди басшылары: «Егер оны босатып жіберсеңіз, Рим патшасының досы емессіз. Өзін өзі патшамын деген әркім Рим патшасына қарсы», деп айғай салды. Осы сөздерді естіген соң Пилат Исаны сыртқа шығарып, өзі тас төселген деп аталған алаңдағы төрелік тағына отырды. Сол алаңның жергілікті аты Ғабата. Бұл құтқарылу мейрамынан бір күн бұрын түскі сағат 12-лерде болған еді. Пилат яхудилерге: «Міне патшаларың», деді. Бірақ олар: «Алып кеттіңіз, оны айқышқа шегеленсін», деп айғай салды. Пилат оларға: «Мен айқышқа сендердің патшаларын шегелейін ба?» деп сұрақ қойды. Басты қызметкерлер: «Рим патшасынан басқа ешқандай патшамыз жоқ», деп жауап берді. Сонда Пилат олардың дегеніне көніп, Исаны айқышқа шегелеуге, өлтіруге бұйырды. Сонымен жасақшылар Исаны ұстап алып кетті. Осындай қайғылы оқиға. Бұл әңгімеде не болды? Несі дұрыс, неменесі бұрыс болды? Бұл жерде бәрі дұрыс емес. Ал жаңағы адам Пилат, яхудей прокурор, халықтың ұлы Құдайды және бүткіл ғаламның жаратушысын айыптап тұр. Біздің нағыз төрешімізді. Бұл дұрыс емес, керісінше болу керек еді. Біз үзінден оқып отырып, бірнеше сұрақтар туындады. Мен оларға жауап бергім келеді. Бірінші сұрақ: неліктен адамдар Исаны айқышқа шегелеуді құлшыныспен қалайды? Халық уәде етілген Мәсіхті күтті ғой.
Неліктен Пилат мұнда шешім қабылдады. Исаны қамшылап айқышқа шегуге кінәсіз деп екі рет айтты. Неліктен көктегі әкесі Исаны қорғамады өзінің. Неліктен Иса осындай азапқа шыдап, қиындықтарды басынан өткізді. Неге шыдады? Осындай осы оқиғаларды біз осындай сұрақтармен жауапымыз келеді. Мен үшін кім Иса, менің өмірімде? Иса кім? Біз бәріміз, әрбір адам бір күні Исаның шынайы әділ сотының алдында тұрамыз. Бірінші сұрақ. Неліктен адамдар Исаны айқышқа шегелеуге құлшыныспен қалады? Мыңдаған жыл бойы осы яхуди халқы Мәсіхтің келуін күтті. Және де оның келуі туралы Құдайдың хабарларын, Құдайдың сөздерін оқыды. Және де олар сол арада Мәсіх құтқарушы келді олардың арасында. Ал олар сол келген Мәсіх құтқарушыны қабылдаған жоқ. Жоғары кеңеш басшылары және халық олар ұқты ма ол Исаны Мәсіх екені? Біз осы заң туралы, біздің Таурат заңы бойынша өлу керек деп айтады. Өйткені ол өзін Құдайдың ұлымын деп айтты дейді. Ол осы жанағы пазылды неге қоса алмады? Өйткені олар Исаны тосып отыр, құтқарушыны тосып отыр. Бұларға да адам келеді, и неше түрлі керемет жағдайлар жасайды. Ол жасаған істер тек қана Құдайдың келетін жұмыстары болатын. Ол өзін Құдаймен теңге санайды. Олар соны жанағы Құдайдан безген дұрыс адам емес деп есептейді. Ал жанағы ойланып көріңіздер, діни қызметкерлер бала кезінен бастап Құдай туралы білу және Құдайды тану үшін жазбаларды, заңдарды зерттеді. Бірақ Құдай келгенде олар оны танымады. Олар оны мойындамады, елеусіз қалдырып қана қойған жоқ, Исаны жоққа шығарып, құлшыныспен, зорлықпен қудалап өлтірді. Сонда біз үшін Құдайды білу емес, Құдайды тану өте маңызды. Олар таныған жоқ өзінің Құдайын. Бұл үшін бізге де ой жүгіруіміз керек осы ол үшін. Бізде Исаны білуіміз керек, бірақ оны танымауымыз мүмкін. Біз оны өзіміз жақын танып білмеуіміз мүмкін. Сол үшін бізге өте маңызды. Біз бір-бірімізді білу үшін не істейміз? Біз араласамыз, иә? Араласамыз. Сол үшін Иса сізбен тығыз қарым-қатынаста болғысы келеді. Жаңағы пасха қарсаңында діни қызметкерлер мен халықтар не істеу керек еді? Және олар тазалану, дайындыққа айланысу керек болатын. Ал олар немен айланысып жатыр? Олар Мәсіхті өлтірумен айланысып жатты. Бұлар да 12-ші аятта көріп тұрмыз. Олар бәріне барайын деп тұр өлтіру үшін. Манипуляцияға барайын деп тұр. Сол уақыттан бастап Пилат оны жібергісі келді. А яхудилер айтты, егер оны жіберсең, сен кесірдің дос емессің. Ол жаңағы Құдайға қарсы шығып тұр, Пилатқа қарсы шығып тұр деп манипуляция жасап тұр. Жаңағы Пилатты манипуляция жасап, оны өлтіруге апарып тұр. 15-ші аятта олар Құдайды жоққа шығарып, Құдайдан бас тартып тұр. Бұны қалай көріп тұрмыз? Олар алыңыз оны айқышағашта шегілсін деп тұр. Бұлар да жаңағы діни қызметкерлері бізде кесірден басқа, бізде басқа патша жоқ деп айтып тұр. Егер де сіз Құдайдың заңын оқсаңыз, яхуди халқы үшін бір жалғыз ғана патша, ол тек қана Құдай болатын. Одан басқа Құдай жоқ болатын. А олар не деп айтып тұр? Бұлар айтып тұр, бізде басқа патша жоқ, біздің патшамыз тек қана Римнің өкілі кесір деп айтып тұр. Біз түсінеміз ба? Неге осы халық құлшынып, осыны ағашқа қойғысы кеп тұрғанын, ондай біз сөз жауап таппаймыз. Неліктен Пилат мұндай шешім қабылдады айқышағашқа шегуге?
Исаны қамшылап, айқышаға шекті. Ал Яхудин прокурор Пилат күшті Римнің өкілі адамдарды қорыққандықтан өте түсініксіз шешімдер қабылдады. Біз Пилаттың техникалық рөл атқарған түсінеміз. Оның орында басқа адам тұруы мүмкін еді. Бұл осы техникалық рөлді атқарып тұрып, ол қолында бәрлік құқықтар мен әділеттіктер, өкілеттіктер бар еді. Ол кезгелген шешім қабылдауға болатын. Ал Пилат әділдік пен шындықты соттың маңыздылығын ол өте жақсы білді. Бірақ та бұл арада біз ешқандай да әділдікті де шындықты да көріп тұрған жоқпыз. Ол неден қорқып тұр? Әрине, ол келесі көтерілістен қорықты. Өйткені осы көтерілген кезде ол прокураторларды қызметінен босатылып тастайтын. Сол көтеріліс ол үшін өте бір қиын жағдай болатын. Егер де және де өзінің беделі үшін ол қатты өзіне комфорт, өзіне жақсы орын, өзінің беделі үшін, өзінің орын үшін қатты осы орынға жабысты. Бүгінгі аятты оқып отырып, Пилат өздерің соттаңыздар деп айтып тұр. Өйткені ол біліп тұр, бұларада яхудидің заңы туралы сөз болып жатқанын. Ешқандай да саясатқа қатысы жоқ екенін ол жақсы түсініп тұр. Өздерің шешіңіздер деп айтып тұр. Өткен жолы 18-ші тарауда 31-ші аятта біздің Исаны өзіне соттауға шақырады. Ол жерде біз қазірдің өзінде де дайын шешімді өлім жазасын көріп отырмыз сол арада. Ол жаңағы Римнің заңы бойынша ол ешқандай да күнәсі жоқ болатын. И сол үшін жаңағы Пилатқа манипуляция жасап, сол өзіне жауапкершілік алғанын мойнына алып тұр. Ол үш рет. Өткен аптада, бүгінде екі рет Пилат Исадан ешқандай кінә таппайтынын айтып тұр. Мен одан ешқандай да кінәсін көріп тұрған жоқпын дейді. Осыны кінәсіздігі туралы алғаш рет зерттеп, ол осы мәселені аяқтай алуға құқығы болды. Ол оның орнына Бараваны жібере салады, қанішер мен бүлікші Исаның орнында жібергеннің орнына Бараваны кінәсіз қылып шығарады. Сол бәрі сол Пилаттың қолында тұрған болатын. Біз нені тостық? Біз қазір осы бәріңіз кетіңіздер, ешқандай да Исаның кінәсі жоқ, ешқандай факты жоқ. Исаны жіберем деп деген біз шешімді күткенбіз. Ол бірінші осы аятта айтылған жаңағы Пилат айтып, Исаны қамшыға жібереді. Өте түсініксіз. Оның бәрлық беделі, бәрлық шешімі сол өзінің қолында тұр. Бәрлық сол яхуди халқының арасында. Сол жерді тоқтатуға оның толық құқығы болды. А ол оны ұруға, дүре соғуға жіберді. Рим үш ауырлық дәреже ретінде дене жазасының үш түрін қолданатын. Ең бірінші ұрып соғу. Екіншісі ол өлетін адамдарға істелінетін. Оның бәрі адамдардың көз алдында болатын. Ең бірінші ұрып соғу, екіншісі қамшымен ұру. Бұл Понти Пилат өте бір қатты осындай дене жазасын таңдайды. Егер де көрсеңіздер, осы жаңағы қамшының аяқ жағында темір байланған болатын. Ол солана или не болмаса сүйектер байланған болатын. Сонымен ұрған кезде ана түгел бұлшықеттердің бәрін жыртып тастайтын. Көп адамдар осындай жазадан кейін өліп те қалатын. Бұл өте керемет адам денесін паршесін шығаратын. Осыны біліп тұрып, оның күнәсі жоқ, бірақ жарайды күнәсі болмаса да осылай, ұра салай қамшымен деп айтып тұр. Сөйтіп олар оны ұрып соғып, қамшымен дүре соғып соғады. Екінші аятта оның басына тәж киіп, қызыл түсті патша киіндірді. Сәлеметсіз ба, яхудилердің патшасы деп оның бетінен ұрады. Ол андай тікенді басына тәж қылып кигізеді.
сөйтіп, жана қызыл түсті киімдер патшалардың киімі деп есептелетін. Сөйтіп, оны мазақтайды, сайқы мазақтай жасайды. Понти Пилат оны халықтардың алдында шығарып, бұл адам деп айтады. Бұл арқылы не деп айтып тұр? Ол Исаны ешқандай күнәсі үшін осылай жазалады. Олар айтады, қараңдаршы, бұл қандай патша, бұл не қылған патша мына түрмен деп. Ол бүткіл денесінен түк қалмаған болған, бұлшық еттерінен денесі жыртылған, сондай ауыр жағдайда тұрған болатын. Жетінші тармақта ол діни қызметкерлеріне деп айтады. Ол өзін Құдайдың ұлы етіп жасады деп айтады. Сөйтіп Пилат осы сөзден кейін қорқып кетеді. Сол кезде Пасха мерекесінде көп қажылар келетін. Олар сол көп келген кісілер асанна деп айғайлап алдынан шыққан. Оны патша ретінде қарсы алған болатын сол Пасха мерекесіне келгендер. Ал қазір сол қалық енді оны айқыш ағашқа шегу керек деп айғайлайды. 9-ші аятта не деп айтады? Сұрағына, сен қайдансың деген сұрағына Пилаттың Иса жауап бермейді. 10-11 аятта айтады, сен маған неге жауап бермейсің, менің бәр қолымда, менің өкілеттік тұр деп айтады. Мен сені жібер алам да, дейді, сонда Иса айтады, сенде мен туралы шыққандай да сенде болмасы еді күшің, егер мен Құдай бермесе деп айтады. Бұл арада Иса тағы да көрсетіп тұр, бұл арада кімнің дәрежесінің биік екенін. Ал Иса осы жауапкершілікті, осы күнәні бәрін айтып тұр. Бұл арада Пилат әділетсіз сотты қолданып тұр Исаға. Пилат осы уақытқа дейін Исаны жіберуге мүмкіндік іздеді. Ол өз ішінен біліп тұр Исаның ешқандай да кінәсіз екен. Қалық оны шектеп тұр. Ал Пилаттың шешімінен бәрі байланысты болатын. Ол қандай шешім қабылдайды Пилат? Ол өз орнына отырады да. Ол аяғында айтады, 16-ші аятта айтады. Оны айқыш ағашқа шеуге бұйырады. Ешқандай да түсініксіз, да? Түсініксіз бұл, логикаға жатпайды. Осы егерде осы екі сұраққа жауап беріп отсақ, әрқайсымыз діни қызметкерлерін, қалықты, еврей қалқын, Исаның кейбір ізбасарларын айыптауға бізде табиғи реакциямыз бар. Бірақ та, если біз қарап отырсақ, біз осы қалықтардың бәрін, өзіміздің күнәміздің арқасында біз осы қалықпен, Пилатпен бірдей болып тұрмыз. Соның орнына салсақ өзімізді. Әрбір адам Құдайдан безген. Өйткені римдіктерді айтылған ғой, өйткені бәрі Құдай жасап, күнә жасап, Құдайдың ұлылығынан айырылды деген римдіктің 3-ші тарауының 23-ші аятында сөз бар. Осының бәрін халық Исаға қарсы осындай іс жасады. Міне, менде осындайдың барлығынан кейін көп сұрақтар болды. Неге осы көктегі әке Исаны қорғамады деген? Мен өзім сіздермен бір өзімнің жеке куәлігіммен бөліскім кеп тұр. Мен сіздерге созбай қысқалақ айтуға тырысамын. Осыдан 5 жыл бұрын біз жанұямызбен бір алыстағы көлге бармақшы болып шештік. Бізде жанұямызда өте сондай қағидалар бар. Ешқандай да біз қайықтан алдық та жаңағы көлге секіріп біз солай шомылдық. Бізде 3 жылымыз бар, біздің жанұямызда. Ешқандай да бәрі жақсы болу керек болған. Саня менің ұлым секірді, Марк секірді. Сол кезде өте жел басталды, қатты. Ал сөйтіп жүрген кезде қайықта отырған ұлым жел басталып, қайықты алыстан алып кетті. Біз жағалаудан алыспыз. Біреумізде ғана жилет болды.
Время как будто замедляется. Бывало у кого-то так? Сіздерде сондай болды ма, бір өмір тоқтап қалған сияқты? Мен сол кезде, мен өмірім тоқтап қалғандай болды. Мен алыстан айғайладым, жағалаудан адамдар келіп, бізді құтқаруға айғайладым. Женя, қайықта отырған Женя, желге тұрысып, бізге қасымызға келуге тұрысты. Сөйтіп мен енді тез жағалауға бару керек деп, өткені біз өте алыстап кет қалдық. Менің арқамда Марк маған жабысып алған болатын. Саша, тағы да екінші ұлым айтты, Саша, мен папа, мен шаршадым деп. Сөйтіп арлы-берлі ойладым, ешқандай да әртүрлі менде варианттар болды. Саша маған жабысты. Мен екеуіне де көмекте салмайтынымды ұқтым. Сөйтіп жағалауға біз жүзіп кел жатырмыз, мен аяғым тартыла бастады. Сөйтіп мен әкеретінде мен ойлай бастадым, мен екі балам үшін өзімнің өмірімді беруге дайын болдым. Енді не істейім, қандай тағыда мен ойыма сұрақтар келді. Егер мен шаршап кетсем, мына бір ұлымды алуым керек, денін сақтау керек деген ой келді. Сөйтіп мен екі ұлымның ішінде біреуін таңдауым керек болды. Қайсын? Сол кезде мен ойладым, қалай Құдай ойлаған. Ол өзінің жалғыз ұлын, өзінің асыбына күнәһар халықтар соны бытшытын шығарып талқандап жатқан кезде, ол сол жаңағы істеп жатқан жазаларын бәрін тоқтатқан жоқ. Өйткені ол одан жоғары болды. Ол менен де, мамадан да, пападан да жоғары болды жер бетіндегі. Если былай қарап отырсаңыз, сол аман есен сөйтіп біздің қасымызға келіп, біз әйелім Женя бізге қайықпен жүзіп біздің қасымызға келіп, бәріміз деніміз сақталды. Егер ол Женя келмесе, біз нарадарларымызда тұрмас едік. Сөйтіп неліктен көктегі әке Исаны қорғамады? На Джоханның атақты үшінші тарауы бар. Өйткені Құдай дүниені соншалықты сүйгенінен өзінің жалғыз ұлын, оған сенетін әрбір адам өлмей, мәңгілік өмірге ие болу үшін жалғыз ұлын біз үшін құрбандыққа берді. Мен ойланбай-ақ өзімнің балаларымды берер едім, бірақ та Құдайдың сүйіспеншілігі бұдан да жоғары. Ол әр қайсыларыңызды ол көріп тұрды. Ол біздің өзіміздің күнәһар болмысымызбен ешқашанда өзіміз Құдаймен қарым-қатынасымызды біз дұрыстап жалғастырмас едік. Сол үшін ол өзінің жалғыз ұлын, ол өзінің жалғыз ұлын берді мәңгілік өмірге ие болу үшін. Сол үшін әмин деп айтып қояйық. Келесі сұрақ, неліктен Иса осындай азапқа шыдап, басынан осындай қиыншылықтан өткізді? Егер де осы барлық алдыдағы тарауларды оқысақ, келі кітапты толығымен оқу арқылы біз мына сұраққа жауап бере аламыз. Иса әкесінің еркін білген және бүткіл бүткіл әлемді жақсы көрді, және ол әкесінің еркін білген арқылы бүткіл әлемді Иса жақсы көрді. Ол сені жақсы көрді, мені жақсы көрді, бәрімізді жақсы көрді. Сондықтан сол себепті ол осы азапқа шыдауға дайын болды. Римдіктердің 5-ші тарауында не деген? Бірақ Құдай бізге сүйіспеншілігін осы арқылы көрсетті. Біз әлі күнәһар болғанымызда Мәсіх біз үшін өлді. Біз Иса туралы біз қандай информацияны, ақпаратты көріп тұрмыз? Иса қашуға тырысты ма? Ол біліп тұр, ол өзін не тосып тұрғанын. Ол өзін қорғады ма? Жоқ, қорғаған жоқ.
Егер де біз бірге бірдеме деп, сен де бірдеме десе, біз өзімізді қорғап шыға келеміз. Бізге қарсы біреу айтса, ал Иса, шықашанда ол қорғанған жоқ адамдарды. Өзінің қорғау үшін ол фактілерді келтірді ма? Жоқ, келтірген жоқ. Я предлагаю вспомнить пророчество Исаия. Исаия, Исаия пайғамбардың 50-ші тарауында жазылған. Қарсылық көрсетпеді, шегінбедім. Соққандарға арқамды, соққышыларға бетімді бердім. Мен өз бетімді келекетуден және түкіруден жасырмадым. Одан кейін тағы да жазылған. Үш тараудан кешірек. Оларда не деп жазылған? Бізді, ол біздің күнәларымыз үшін жараланып, күнәларымыз үшін азапталды. Сіздің күнәларыңыз үшін, күнәларымыз үшін азапталды. Біздің тыныштығымыздың азабы оған болды. Және ол біздің жарақаттарымыз арқылы сауықтырдық. Оның жарақаттары арқылы. Үшінші аят. Римдіктердің 6-шы тарауы. Өткені күнәнің ақысы өлім, ал Құдайдың сыйы еміз Иса Мәсіхтегі мәңгілік өмір. Күнәнің ақысы өлім. Ол осы өлім арқылы біз Құдайдан алшақтап кетеміз. Ал Иса сол үшін өзінің құрбан болып, біз үшін өзінің құнын төледі, толық құнын төледі. Осы мәңгілік өмірге біз ие болдық сол арқылы. Ол бізге оның бәрі тегін берілді. Құдайдың рақымшылығының арқасында. Біз оны ешқашанда біз еңбектеніп ала алмайтын едік. Егер де сен өзің бір бұған лайықсыз деп санасаң да, бірақ саған Құдай оны өзінің рақымшылығы сүйіспеншілігінің арқасында тегін берді. Ол Иса үлкен құн төледі бұл үшін, сіз үшін. 14-ші аятта не жазылған? Жохан құтқарылу мейрамының алдында белгілі бір күнімен белгілі бір уақыты белгілейді. Ол ешқандай да бізге маңызы жоқ, бірақ та яхудилерде әрқашанда яхудилердің бәрі не істеушеді, яхудилердің жанияларлары, олар қойды дайындайтын, қозыларды сол құрбандық шалынатын. Иса сөйтіп жаңағы қой сияқты дайындалды Иса да. Жохан бірінші тарауында не деп айтқан? Міне, осы дүниенің күнәсін жоятын Құдайдың тоқтысы дейді. Осы дүниенің барлық күнәсін мойнына алатын. Сол қойларды дайындаған кезде Иса да осы бүтін Құдайдың тоқтысы болды. Иса өзінің өмірі мен өлімі арқылы әр адамға оның мәңгілік өмірін ұсынып тұр, күнәлерінің кешірілуі арқылы. Егер де сіз осы Исаның өзінің құрбандығын өзі жүрегіңізге қабылдамасаңыз, сеніңіз Исаны сол арқылы естіңізде болсын. Исаның берген сіз үшін өте маңызды бір сыйын. Бұл өте бір маңызды сұрақ. Кім сіз үшін Иса кім болып саналады? Мүмкін бұл бір сонда сиқырлы бір жолдасыңыз, бір керек кезінде ғана сөйлесетін Құдай шығар. Кім сіз үшін Иса? Бұл сұраққа жауап сіздің барлық өміріңізге әсері тиеді. Біз бүгінгі осы оқиғаны бәрін қайтадан есімізге түсірейік. Понтий Пилатты әділетсіздік, абсурдтық, түсініксіз соттың куәсін есімізге түсірейік. Міне, тарихшылардың айтуы бойынша 10 жылдан кейін Понтий Пилат өледі деп айтады тарихшылардың айтқаны.
біз білмейміз, сол 10 жылдың ішінде ол Исан ізбасар болып ма, білмейміз бірақ та. Сол 10 жылдан кейін ол өлген соң Исаның әділ сотының алдына келеді. Сол өзі Исаның айқышағышқа шек деген адам Исаның алдына келеді. Ал жаңағы діни қызметкерлер айқышағышқа шек деп айғалаған, ол айтуы еш ертеме кешпе Құдайдың шынайы сотына тап болады. Сонда біз қандай сезімге түсетін көз алдымызға елестетейік. Олар қандай жағдайда болған елестетуге болады. Әрқайсымызды өміріміз ертеме кешпе бітеді. Бізде осы Құдайдың алдындағы сотына тұрамыз. Кім біз үшін Иса кім боп саналады? Біз Йоханның бірінші тарауында өзін қабылдағандарға, оның есіміне сенгендерге Құдайдың балалары болу үшін күш берді дейді. Бұл сіздер үшін сіздерге шақыру, жаңағы кешірім мен мәңгілік өмір сыйы сіздер үшін. Соны қабылдаңыздар. 5-ші тарауда Жоханның айтылған, сендерге шындығын айтамын, кім менің сөзімді тыңдап, мені жібергенге сенсе, ол мәңгілік өмірге ие болады. Және ол сотталмайды, бірақ өлімнен мәңгілік өмірге келеді дейді, өтеді дейді. Сіздерге осы сұрақпен қалдырғым келеді. Сіз үшін кім, Иса, кім болып саналады? Асықпаңыздар. Ой жүріңіздер, талғаудан өткізіңіздер. Кім сіздердің өмірлеріңізде Иса? Егер де сіз Иса сіздің өміріңізде, сіздің Құдайыңыз болса, құтқарушыңыз болса, сонда онымен бірге қуаныңыз. Бүгін көп өлеңдер болды. Көп өлеңдер бүгін мадақта өлеңінде жазылған. Осы көп адам Құдай сіздерді сүйеді деген. Егер де кімде кім Исаның кім екені білмесе, қасыңыздағы бір адам тауып алып, сол адаммен сол әңгімен талқылаңыздар. Ал Құдай дұға оқиық. О, құдіретті күшті Иса, мен сенің алдыңда өзім шын мойындаймын. Сен қандай сол адамдар жақсы көретініңді, мені қандай жақсы көретініңді, мен қатты түсінбеуде мүмкін. Біз сонда үйреніп кеттік. Біз сондай қарым-қатынас, пайдалы қарым-қатынас жасауды әбден үйреніп алғанбыз. Бірақ та бүгін көріп тұрмыз, сен барлық адам жақсы көретініңді. Сені тіпті жек көрген адамдарды да сен жақсы көресің. Тіпті сен айқышағашқа шеккен адамдарды да жақсы көресің. Кейбір өзін дәрежесін сақтайтын адамдарды да жақсы көресің. Ешкімде сенің қасыңда болған жоқ сені қорғайтын. Сен бірақ та айттың, мен жалғыз емеспін, әкем қасымда дедің. О, құдіретті күшті Құдайым, біз сенің істеген, біз үшін істеріңді, біз құнсыздандырмайықшы. Сенің өмірің, өлімің, сенің тірілуің, сенің бізге деген сүйіспеншілігінің куәсі. Біз білеміз осы, сенің қабырың бос, сен тірісің, сен біздің арамыздасың қазір. Исаның атымен осы дұғаны оқыдым, әумин.